Қазақстан өмір стандарттары жоғары әлеуметтік мемлекет құруды көздейді. Еліміз басымдық берген негізгі мемлекеттік саясат халықтың өмір сүру сапасын арттыру, материалдық хал-ахуалын көтеру мәселесі. Ендеше бүгінгі хабарымызда дәл осы әлеуметтік төлемдердің әлеуеті жөнінде әңгіме өрбітетін боламыз. Арынбеков Кәрім Ауған соғысының ардагері. Майданда жарақат алып, 3-ші дәрежелі мүгедектікпен елге оралған. Бүгінде толықтай мемлекет қамқорлығында. Мен өз басым арнаулы мемлекеттік жәрдемақы алып тұрамын. Нақтырақ айтқан кезде Ұлы Отан соғыс ардагерлерімен теңестірілген арнаулы мемлекеттік жәрдемақы алып тұрамыз. Союздың кезінде жәрдемақы алу кезегі өте қиын болатын. Қазіргі кезде өте тиімді. Қолымызда карточкамыз бар. Карточкамен барып, қалаған уақытта алып, жалақымызды аламыз. Қазір ешқандай кедергі жоқ. Барлығы жақсы. Өзім үшінші мүгедегімін. Оған да қосымша жәрдемақы аламын. Жәрдемақымды қосқан кезде өзіме шаруашылығыма тиімді жетімді. Мемлекеттік қызметтер туралы Қазақстан Республикасы заңының 11-ші бабына сәйкес Қазақстан Республикасы үкіметі 2016 жылғы 29 қаңтарда азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы акционерлік қоғамын құру туралы қаулыны қабылдады. Корпорацияның құрамына 4 мекеме кірді. Ол халыққа қызмет көрсету орталықтары, зейнетақы төлеу мемлекеттік орталығы, жылжымайтын мүлік орталығы және жер кадастр ғылыми өндірістік орталығы. Осы 4 негізгі мекемелерге мекемелерде көрсетілетін мемлекеттік қызметтер қазір осы мемлекеттік корпорацияда халыққа жеткізіледі. Қазіргі таңда азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы акционерлік қоғамы алушыға туғаннан бастап қайтыс болғанша қызмет көрсететін, әлеуметтік төлемді жүзеге асыратын және есепке алу жүйесіндегі негізгі операторлардың бірі есептеледі. Бұл корпорацияның негізгі міндеттері халыққа мемлекеттік қызмет көрсету. Жалпы мемлекетіміздегі 530 мемлекеттік қызмет түрлері біздің мемлекеттік корпорация арқылы фронт офистерінде дейміз, біздің халыққа қызмет көрсету орталықтарында жүргізіледі. Қосымша электрондық портал арқылы да тиісті мемлекеттік қызметтер электронды түрде көрсетіледі. Азаматтарға арналған үкімет акционерлік қоғамының негізгі бөлімі әлеуметтік блок. Ол функцияларда 16 аумақтық департаментті, 209 аудандық бөлімшені қамтитын әлеуметтік төлемдерді ведомствоаралық есептеу орталығы дирекциясы орындайды. Негізгі мақсаты бұл мемлекеттік корпорацияның құрылған. Мынау мемлекетімізде көрсетілетін, халыққа көрсетілетін мемлекеттік қызметтерді оңтайландыру, яғни бизнес процесін жеңілдету халыққа сол мемлекеттік қызмет көрсету стандарттарында тиісті құжаттардың тізбесін барынша азайту, барынша автоматтандыру, яғни электрондық жүйеге сәйкес осы мемлекеттік қызмет көрсету сапасында арттыру болып табылады. Елімізде зейнетақы төлемдерін мемлекеттік жәрдемақылар мен әлеуметтік төлемдерді тағайындау мен жүзеге асыруды ұйымдастыру мәселелері бойынша 42 төлем түрі бар. 10 мемлекеттік қызмет түрі бар. Оның ішінде төлем түрлеріне келетін болсақ, ол зейнетақылар, жасына байланысты зейнетақылар. Ай сайынғы осы Қазақстан бойынша 2.100.000 зейнеткер төлем алушылар бар. Орташа зейнетақының мөлшері Қазақстан бойынша 59.400 теңгені құрайды. Биылғы жылдың қаңтарынан бастап ең төменгі зейнетақының
мөлшері 40950 теңге. Былтырғы жыл 37700 теңгені құраған. Тиісінше осы 1 қаңтардан бастап зейнетақылар жасына байланысты 9% қойысты. Енді бұл жерде айта кету керек, базалық зейнетақы төлемі де қосымша 7%-ға өзгерді. Бұл барлығы республикалық бюджет туралы заңына сәйкес көрсеткіштер жыл сайын мөлшері өсіп отырады. Бұл зейнетақыларға қатысты. Енді жәрдемақылар тағы мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақылар бар. Олар мүгедектігіне байланысты. Қазақстан бойынша 509 мыңнан астам төлем алушылар бар. Асыраушыдан айырылуына байланысты отбасылар 180 мың төлем алушылар бар. Тағы да арнаулы мемлекеттік жәрдемақылардың да түрлері бар. Ұлы Отан соғысына қатысушылар, Ұлы Отан соғысының мүгедектеріне қатысушылар, көпбалалы аналар, алтын алқа, күміс алқа мен марапатталған. Қосымша тағы төлемдер ол баланың туылуына байланысты жәрдемақыларды да мөлшері бір мезгіл төленетін және бір жасқа дейінгі күтіміне байланысты жәрдемақылардың да мөлшері. Ал әлеуметтік жағдайына байланысты берілетін әлеуметтік төлемдердің негізгі 5 түрі бар. Бұлардан өзге 9 мамырда берілетін төлемдерге қатысты жыл сайын жергілікті атқарушы органдар Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне, оларға теңестірілген адамдарға, Ұлы Отан соғысы жылдарында тылдағы қажырлы еңбегі және мінсіз әскери қызметі үшін бұрынғы КСРО орденімен және медальдарымен марапатталған адамдарға, сонымен бірге Ұлы Отан соғысы жылдары тылда кем дегенде 6 ай жұмыс істеген азаматтарға бір жолғы төлемдер жүргізіледі. Асыраушынан айырылу жағдайына байланысты әлеуметтік төлем, еңбек ету қабілетінен айырылу жағдайына байланысты әлеуметтік төлем, жұмысынан айырылу жағдайына байланысты әлеуметтік төлем, жүктілігіне және босануына байланысты, бала асырап алуына байланысты әлеуметтік төлем, және соңғысы бір жасқа дейін бала күтіміне байланысты әлеуметтік төлем. Әр әлеуметтік төлемнің өз есептеу жолы бар, заңмен бекітілген коэффициенттер бар. Әлеуметтік төлемдер орташа айлық табысына байланысты есептеледі, және де жоғарыда аталған коэффициенттер арқылы есептеп шығарылады. 2017 жылдың қаңтарынан бастап мемлекет халықтың әлеуметтік әлсіз топтарына, зейнеткерлерге, мүмкіндігі шектеулі жандарға және жағдайы төмен, аз қамтылған азаматтарға ерекше қолдау көрсетіп, өзге жылдардан айрықша назар аударып келеді. Алайда әлеуметтік көмектердің ең үздігі жұмыспен қамту екені даусыз. Мемлекет жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасы аясында жұмыссыздықты азайтудың және халықты жұмысқа тиімді орналастырудың жай-күйін үнемі қарастырып отыратындығына қарамастан, жұмысынан айырылғандарға немесе мүлдем жұмыссыздарға да қосымша төлемақылар қарастырылған. Жұмысынан айырылуына байланысты тағайындалатын әлеуметтік төлем. Бұл әлеуметтік төлем бір айдан 4 айға дейін тағайындалады. Егер қызмет алушымен қосымша жұмыс орнынан қысқартылғаны туралы бұйрық тапсырылса, онда бір айдан 6 айға дейін тағайындау мүмкіндігі бар. Бүгінгі таңда жұмысынан айырылу жағдайына байланысты әлеуметтік төлем алушылардың саны 5645 адамды құрайды. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдық салтанатты жиынында президент үкіметке 2016 жылмен салыстырғанда зейнетақы мөлшерін 20%-ға өсіруді тапсырды. Бұл 2,2 миллион адамды қамтиды. Сонымен қатар 2017 жылдың 1 шілдесінен бастап баланың дүниеге келуін орай берілетін бір жолғы жәрдемақы мөлшерінде 20%-ға арттыруға тапсырма берген еді. Бүгінгі таңда әлеуметтік төлемдерді ведомствоаралық есептеу орталығы дирекциясының қызметкерлері атап өткен зейнетақы мен жәрдемақы мөлшерін арттыру туралы елбасының тапсырмасын нақты әрі уақытылы орындау үшін бар күшін салуда. Елбасымыздың жолдауына сәйкес биылғы жылы 1 шілдеден зейнетақы мөлшері қосымша тағы өсірілетін болады. Жолдауда елбасының үкіметке тапсырма берілді.
тиісті заңдарға өзгерістер қазір қаралуда. Ол өзгерістерге сәйкес мына 2 миллион 100 мың зейнеткерімізге қосымша зейнетақы мөлшері 11%-ға, базалық зейнетақы 13%-ға өсетін болады. Яғни 2016 жылғымен салыстырғанда жалпы бірінші қаңтардан жасына байланысты зейнетақы 9%-ға өсті, қосымша тағы 11%-ға өсетін болады. Базалық зейнетақы 7%-ға өсті, қосымша тағы 13%-ға өсетін болады бірінші жылдеден. Яғни жалпы алғанда 20%-ға өсіру елбасының тапсырмасы үкіметке берілген орындалатын болады. Ол бірінші жылдеден біздің мемлекеттік корпорация қосымша мына еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігімен біріккен жұмыстары жасалып жатыр. Оған тиісті заңнамаларға өзгерістер жасалынады. Нәтижесінде ең төменгі зейнетақының мөлшері 45700 теңгені құрайтын болады. Орташа зейнетақының мөлшері бүгінгі таңда 59400 теңгені құраса, қосымша тағы да 6000 теңге көлемінде өсетін болады. Елбасы жолдауында берілген тапсырманың тағы бір түрі республикалық бюджеттен баланың тууына байланысты берілетін жәрдемақы. Мөлшері биылғы жылы 71000 теңге деп жаңа айтып кеттім. Осы жәрдемақы 1 шілдеден бастап 86222 теңгені құрайтын болады. Бұл баланың туылуына байланысты жәрдемақының мөлшері 20%-ға өсірілсін деген елбасының тапсырмасы бар. Осы тапсырмаға сәйкес тиісті қаражаттар қаралуда, тиісті заңнамаларға өзгерістерді оған дейін бекітілетін болады. Тиісінше бірінші, екінші және үшінші балаға отбасында туылған 86222 теңгеге дейін мөлшері өседі. Егер де төртінші және одан кейінгі бала отбасында туылса, 146000 теңгеден астам жәрдемақы алатын болады. Бір мезгілдік төлемдер. Бұның бәрі осы елбасының жолдауына сәйкес тиісті жұмыстар жүргізіледі. Қазақстан президенті тәуелсіз мемлекетіміздің үшінші жаңғыруға аяқ басқанын мәлімдеді. Маңызды құжат елімізге жаңа бағыт беріп, жоспарларымызды айқындады. Елбасы атаған үшінші жаңғыру 5 бағытты қамтиды. Оның ішінде ең бастысы адам капиталы. Дәл осы бағыттағы ұлт жоспарын жүзеге асырудың бір тетігі халыққа әлеуметтік көмек көрсету мәселелері біршама жетіле түсті. Осы сынды өзгерістерді дер уақытында естіп, аңғарып, кәдесіне жарата білмейтіндер, білсе де елеп ескере бермейтіндердің де бар екені жасырын емес. Бізде ел мекендерге үнемі түсіндіру жұмыстарын шығып, мобильді топтар бұндай жұмыстарды жүргізеді. Сонымен қатар мобильді топты құрамындағы қызметкерлеріміз біздің шалғай елді мекендерде түсіндіру жұмыстарымен бірге сол мемлекеттік қызметтерге құқы бар азаматтардың құжаттарын да қабылдайды. Тағы да басқа біздің сайттардың мемлекеттік корпорацияның сайтында тиісті мемлекеттік қызметтерде қандай құжаттар керек екен, зейнетақыға шығуға, зейнетақының төлемін алуға қандай құжаттар бекітілген бәрін көріп отыралады. Өтініш үлгілері, анықтама үлгілері қажетті барлық тізбесі бекітілген. Сонымен қатар біздің мемлекеттік корпорациямызда байланыс орталықтары бар. Қысқа номеріне 1414 жалпы мемлекеттік байланыс орталығы және қосымша 1411 байланыс орталығында хабарласып, кез келген сұрағына жауап ала алады. Біз баяндаған заңнамалық жүйелердің жаңалықтары да аз емес. Жаңадан зейнетке шығып атқан кісілердің көтеретін мәселесі, неге 98 жылдан кейін оның еңбек стажы есептелмейді қазіргі мемлекет төлейтін стаж пенсияға, зейнетақыға? Неге есептелмейді деген сұрақ. Осы мәселені шешу үшін мемлекет мына базалық зейнетақыны бәріне бірдей қылып емес, еңбек стажына қарай 98-ден кейін де мына жинақтаушы зейнетақы жүйесінде қанша жыл жарна аударды, соған қарап базалық зейнетақының да мөлшерін есептеп бекітілетін болады. Мысалы, оның ішінде
тағы да жеңілдіктер қарастырылған. Әйел кісілерге балаға қараған 3 жасқа дейінгі мерзімі стажға кіреді. Мүгедек баланың 16 жасқа дейін балаға қараған уақытысы да кіреді. Еңбек стаж болып саналады. Баламен отырған, үйінде отырған әйелдерге қосымша осында жеңілдік қарастырылған. Әлемдік дағдарысқа ұшыраған күнде де барлық әлеуметтік төлемдерге кепілдікті сақтап қалу керек. Бұл мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың мәлімдемесі. Тәуелсіздік алғаннан бергі жылдарда еліміздегі экономикалық ахуал бір қалыпта тұрмағаны белгілі. Соған қарамастан әлеуметтік қамсыздандырудың қарқыны өрлей түспесе құлдыраған емес. Алла есендікте жолықтырсын ағайын.